Армысыздар, ревью бағдарламасын бастаймыз. Бұл уикенд ұзаққа дейін барша Иглздың есінен кете қоймас. Кюпоп бағытын дүниеге келген 91 ұжымы 3 жылдығын дүркірете атап өтті. Айтулы күн өзге де тосын жайттардан кенде емес. Мысалы, топ жетекшісі Ерболат Беделханның сөзінше, мемберлер үзіліс жасап, жекелей шығармашылыққа бет бұруы мүмкін екен. Бір ауыз сөзің маған айтқан сенің, орындалмай қалған кездері болмаған. 91-дықтар осыдан 3 жыл бұрын қазақ эстрадасына жат әрі жаңа кюпоп бағытын дүниеге әкелген еді. Содан бері талай тосқауылға қарамастан өзімізді мойындата білдік, дейді мемберлер. Мәселен, бұрын топтың әрбір кеші даудамаймен аяқталса, биыл елдің барлық өңіріне жасалған 91-дің турнесі сәтті шығып, соңғы нүктесі Алматы қаласында қойылды. Алайда 91 бұл жеңіспен тоқтап қалмақ емес. Топтың Иглзға ұсынар жаңалығы жетерлік. Мәселен, келесі жылы бұйыртса, мүмкін және жеке олар дебют алатын шығар. Егерде біз 91 топ ретінде бір басқа шетелге шығып кетпесек, Қазақстанда болып жататын болса, онда біз жаңағы балдарды жеке-жеке шығаруға тырысамыз. Демек, топтың өзі жаңа бір жылға әлде бір-екі жылға пауза алады. Демек, акцент олардың әрқайсысы жеке өнеріне акцент қойылады деген. Одан бөлек 91-дықтардың жеке өмірі күлді Иглзді алаңдатуда. Соңғы кездер Резидің махаббаты жиі сөз қылуы, оның күйеу бала атануға дайындалып жүргенін білдірмейді ме? Ондай нәрсеге мен дайын емеспін де. Бұл мен жай ғана осы жақында, яғни өзімнің жанкүйерлеріме ашылған болатын, мен қызым бар деп. Сосын енді сол сәтте енді пайдалану керек қой. Это мен енді білмеймін, мен сол қызға арнадым, дәл сол қызға арнадым деген емес. Айтпақшы, айтулы кешке Езидің сүйіктісі де келген еді. Одан бөлек 91-ды қолдаушылар қатарынан Мэдмен мен Ньютон ұжымы табылса, шараның ең қадірлі қонағы мемберлердің ет жақындары болды. Алайда кюпоп орындаушылар үшін қозғаушы күш әрі басты мейман қашанда Иглз болып қала бермек. Сіз 91 жанкүйерісіз бе? Иә, Иглзсіз. Ал сіздің ең сүйікті әніңіз қандай? Аямам. Қанша уақыт болды сіз әндерін тыңдап жүргеніңізге? Осы бұрыннан ба әлде осы жақынғы уақыттан бері? Біз семьямызбен қызымыздың арқасында жақсы көріп, семьямызбен бірге тыңдап жүрміз. Кімге қарағанда бүгінгі кешке әбден дайындалып келген сияқтысыңдар. Иә. Ал мына қолыңыздағы гүлдер кімге арналған? 91-да 5 мемер болғанда, мында 5 роза. Сол әр роза бір мемерге арнап алғанбыз. Яғни барлығына берем дейсіз ғой? Иә. Олай болса, сәттілік сендерге. Рахмет.